Мысал айтсам, ұзақтық болып кете ме? Айтыңыз. Бір кедей Құдайға жауап жасайды екен де. Е, Құдай, мені кедей қылып қойдың ғой, мені кедей қылып қойдың. Мына байларды бай қылып қойдың. Мен бұлардан да көп жұмыс істеймін, керек болатын болса. Бұлардан да артық жұмыс істеймін. Бірақ мен кедеймін мен. Екеумізді бірдей қылып қойшы, оны да кедей қылып қойшы. Көресің мен олардан қандай артық жұмыс істейтінімді. Сөйтті де Құдай байды да кедей қылып қойыпты, анамен бірдей қылып. Мен бұл мысалдың кейбір жерін дұрыс, кейбір жерін дұрыс айта алмауым мүмкін де, мен жобасын айтып жатырмын да. Екеуін де кедей қылып қойыпты дейді. Кедей қылып қойыпты да, екеуі де неге барып, о, таудан барып, көмір шығатын кеннен барып, көмір әкеліп сататын болыпты екеуі. Екеуі де бір-бір арбаны алып алыпты дағыны, күрегін алып алыпты дағыны, тауға барып, енді көмірді қазып, неге артқан ғой енді. Сөйтсек, кедей, ана бай да кедей болып, екеуін бірдей қойғанда қуанып, көрсең қазір кім қалай жұмыс істейді екен, мен саған көрсетейін деп кедей өкіртіп, аңқайтып салып, түске дейін толтырыпты да, арбасын айдап кетті. Ана бай байғұс қолы жарылып, қолы ойылып кеткен, саламай. Зорға дегенде, кешке дейін зорға дегенде толтырып, ол қайтыпты. Кедей анадан бұрын жетіп қойғанда, міне, өзіне өзі масаттанып, шаттанып, сөйтіп ақшасын алыпты дағыны. Балдарыма қарын тойғызып бір бүгін бір алмай, ананы да алып, мынаны да алып, жаңа нанын алып, сүтін алып, айранын алып, бір екі баласына ойыншық алып, тағы бір керек заттарын алып, ырза болып кете қайтыпты. Ана байғұс, бай байғұс зорға дегенде өткізіп, ол да ақшасын алды, ол да ақшасын алыпты дағыны. Бір екі пирожки бер депті, екі пирожкісін алыпты. Соны жеп үйіне қайтыпты. Сөйтіп ертесіне азанда қайтадан ана анадан бұрын тұрып кетіп қалыпты. Байдан бұрын тұрып кетіп қалған да кедей. Мен бүгін одан сайын көрсем бүгін мен екі рет. Бай келді да, ойбай депті. Мен мына жалғыз өзім істей алмайды депті. Мен енді бүгін енді бұл ақшаны жемесем жемей ақ қояйын. Ана бір екі адам алып алайын депті. Екі адам алып алып, сөйтіп істемесем мына мен өлетіндерім бар депті. Ол екі адам алып алыпты қасына. Сол ақшасын төлеген да, мына екі адам төлеген. Жүріңдерші деді. Сөйтіп тағы бір арбаны қосып алып, екі адам болғаннан кейін оның да ақшасын төлеп, қалған ақшасын басқа дымға ақшасы жетпейді, барып кедей тағы да күнделікті төлеңіз дегенде, ол тағы да бір арбасын түске дейін толтырып алып келген да, соны екі арбамен барып, ол да екі арбамен, екі арбасын мен әкемді алған да. Ол одан сайын ақшасы көбейген, анау күндегі түлкін кедей істеп жатыр, анау ертесіне тағы да екі арбасын істеген ақшасына тағы да күнде ана ақшасын, екі ақшасын аздап аздап ақшасын бергенде, екі пирожкісін жегенде ғана ол ертесіне төрт арбаға не ақшасын, екі арбаның ақшасы көбірек болды ғой, төрт арбаға ақшасын жеткізіп, тағы да үш адам қосып тағып барып, сөйтіп ол тағы да ертесіне ол анадан гөрі екінші күні ол екі арба келген, үшінші күні төрт арба келген, оған тағы да жемеген, күнде ол жемегенде ол жемеген, жей бермегенде, сөйтіп қайтадан анадан байып байып кетті. Солай айтқан, байитын адам Құдай өзі, өзі о баста байитын адамды бай қояды, Құдай өзі соған бұйыртып қояды соған. Кедей болатын адам сол кедей болып қалады деп. Жақсы. Осы мысал мен дұрыс қой деп ойлаймын да. Сөйтіп өзін өзі сөйтіп ренжіп өкпелей бергеннен емес дейсіз ғой. Құдайдан көру керек енді, Құдай өзі жаратып қойған адамды. Өзі бай болатын адам сөйтіп істейді. Жемей, ішпей, жемей, тырнақтап жаратып, бүйтіп істейді дағыны, ол байып кете береді. Ал енді кедей болатын адам шашып күніге ананы мынаны алып, мынаны алып жүре, сосын қайтпайсың.